Улытау топырағы алып тұлғалардың рухы тоғысқан жер. 24 тамызда мемлекет басшысы тарихы терең Улытаудың қадір қасиетін бағалай білу баршамызға ортақ парыз екенін айта келіп, алдағы уақытта еліміздің осындай баға жетпес бай мұрасын өзге жұртқа танытудың жаңаша жолдарын ойластыру керек екеніне назар аударды. Сонымен бірге Қасым-Жомарт Тоқаев Монғолияның Шыңғысхан тұлғасын халықаралық туризмді дамыту үшін өте тиімді пайдаланып отырғанын мысал ретінде атап өтіп, осындай ұлы ханның үлкен ұлы жошының мазары қазақ жерінде тұрғанын бүгінде еліміздегі және шетелдегі жұртшылықтың біле бермейтініне тоқталды. Президент жошы ханның тарихи тұлғасына әлемнің назарын аударып, кесенесін мәдени туризм нысанына айналдыру өте маңызды міндет екеніне тоқталып, ата-бабаларымыздың аманатына адал болуға шақырды. Тиісті мекемелерге Алтын Орданың негізін қалаған жошы ханның есімін ұлықтауды міндетті түрде қолға алуды тапсырды.